Сәлеметсіздер ме? Мен Құдайберген Гүлім Төлеутайқызы. Абай Құнанбаев. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе, қар жауып мазаңды алды. Борандай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Жиде мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Осы шығармашылық эстафетамды математика пәнінің мұғалімі Жұмаханова Жанна Болатқызына жолдаймын.